Жыл басынан бері Ақмола облысында 10 адам өртте көз жұмған. Қазір өрт сөндірушілер мен құтқарушылар жеке үйлердегі қауіпсіздік ережелерінің сақталуын тексеріп жатыр. Жылыту маусымының алдында бір ай бойы профилактикалық іс-шара өткізбек. Мақсат қайғылы оқиғалардың алдын алу. Смотрите, вот здесь вот у вас дым идет, видите, да? Вот от этого дыма вот потом и угарный газ может выйти и может отравиться моноксидом углерода. Қазір жаздың соңғы айы болғанымен Көкшетауда күн суытты. Қыркүйектен бастап жеке үйлерде тұратындар от жаға бастайды. Сондықтан пештің жылыту маусымын әзірлігі маңызды. Бірақ өкінішке қарай олардың көбі дайын емес. Бірінің қабырғасы жарылып жатса, енді бірінің мұржасы талапқа сай келмейді. Это надо будет в кратчайшие сроки устранить. А также соблюдать правила пожарной безопасности. Біз түсірілім барысында аралаған 5 үйдің барлығында осындай жағдай. Кейбірінің пеші тіпті құлауға шақ тұр. Электр желілері де ескірген, немесе өрт қауіпсіздік ережелеріне сай емес. Құтқарушылар бұл жылда кездесетін кемшіліктер дейді. При обходе вот жилого сектора. Жеке тұрғын үй алабын аралау барысында біз үйлердің 80%-інде пеш пен электр желілерінің қысқа дайын еместігін көреміз. Ал мұның арты қайғылы жағдайларға алып келуі әбден мүмкін. Біздің қызметкерлер қандай да бір ақау бар баспаналардың иелеріне ескерту жасап, кемшіліктерді жоюға кеңес береді. Алайда құзырлы орган өкілдері өрт қаупін тудырғаны үшін тұрғындарға ешқандай айыппұл сала алмайды. Сондықтан да болар, үй иелері көбіне олардың сөзіне құлақ аса бермейді. Дегенмен осы бір айдың ішінде өрт сөндірушілер 6000-нан астам баспананы тексеруді жоспарлап отыр. Жалпы аймақта жыл басынан бері тұрғын үй алабында 400-ге жуық өрт дерегі тіркеліп, оларда 10 шақты адам көз жұмған. Ал сондай қайғылы жағдайлардың алдын алу үшін мамандар әрбір үйде мынадай өрт сөндіргіш баллондар болу керек дейді. Дамир Бергол, Виктор Полянный, Көкшетаудан, Хабар 24.